Меккеге Астанадан жаяу жүріп барған Дулат Иманғажы қажылығын аяқтап елге оралды. Биылғы жылдың 6-шы шілдесінде Астанадан шыққан ол айдың аяғында қаражаттың тапшылығынан Атырау қаласында тоқтап қалған еді. Марафоншыға бірнеше мыңдаған шақырымды жүгіру үшін қажет болған 4000 ақш долларын атыраулық кәсіпкерлер беріпті. Күніне 100 шақырым қашықтықты еңсерген ол Бакуден Иранның Астара қаласын өтіп Тегеран қаласына жетті. Алайда Сауд Арабиясы корольдігімен шекара жабылғандықтан Тегераннан Мәдина қаласына ұшақпен ұшты.